Мына әйел адам өзімді іздеймін, өзімді табамын, өзімді бір бақытты сезінемін деп түрлі-түрлі іске, түрлі-түрлі жолға, түрлі-түрлі өмірінде істеп көрмеген нәрселерден өзін алып өтеді. Ода қиыншылық болады, құлайтын кездер болады, ямалар болады, шыға кездер болады, мынау болады, мынау болмайды. Мысалға, бір бизнесті алады, бір курсты сатып алады пәлен мыңға, ол жүрмейді. Екінші курс сатып алады, ол пәлен мыңға, ол жүрмейді. Иә, курсты сатып алып жатқан және де оны істемей жатқан әйелдер көп қой. Мына жерде пікір жазып кетіңіздерші комментарияда: қанша курс алдыңыздар, бірақ істемейді? Байқадыңыздар ма? Жасай алмайсыз. Біреу алып кетеді, біреу действительно соның жемісін көріп кетеді да, келешекте миллиондар табатын болады да одан ше. Содан кейін әйел өзін іздеп жүреді. Ананы көреді, болмайды, мынаны көреді, болмайды, ана жақтан ақша табады, болмайды. А білесіздер ма, қандай әйел успешныйдан успешный болады? Неден бастайды? Ол әйел үш төрт жұмыс жасайды, сенесіздер ма? Обедке дейін анау, түстен кейін мынау. Мен өзім де негізі, мен көп нәрсені өзімнің басым өткеннен кейін, көзім жеткеннен кейін айтамын. Мен дәл қазір өзім басым соны өтіп жатыр. Қанша жұмыс қазір мен бір басымда, бірақ әйел адам ше, үлгереді екен. Қорықпаңыздар, бір жұмыспен шектеліп қалмаңыздар. Одан кейін әйел адам өзің білесіз ба, қай кезде бақытты сезінеді? Және де пікірлеріңізді мына жерге жазып кетіңіздер, иә. Қай кезде сіз өзіңізді бақытты сезінесіз, осыны бір жазып кетсеңіз. Иншалла, келесі видео сіздердің нелеріңізге қарай мен қай кезде әйел адам өзін бақытты сезінеді, соның жауап туралы сіздерге видео түсіріп кетемін. Енді қазірше мен халықтың, әйелдердің, көп әйел адам бар ғой, мен енді қазір жеке консультация жасап жатырмын, оффлайнда, онлайнда. Таппайды әйел адам өзін, іздейді бақытты. Сөйтеді да, Аллах тағаланың о баста бізге тура жолды нәсіп еткенін, Фатиха сүресінің мағынасын білмейді ғой. Жүреді, сосын ары адасады, бері адасады. Фатиха сүресінің мағынасын айтпаймын сіздерге, әдейі оқыңыздар. Бақыт сол жерде. Толықтырып сіздерге сол келесіне де бір видеода айтамын, жарай ма? Пікірлеріңізді күтемін. Қай кезде сіз өзіңізді бақытты сезінесіз? Прям шынайы от души мен оқиын, сіздерге қарап, иншалла, видео шығарады.